Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Бүгін Отырар облыстық ғылыми әмбебап кітапханасында Қазақстан Республикасының мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің Шымкент қаласы бойынша департаменті мамандары жас кәсіпкерлермен жиын өткізді. Кәсіпкерлер арасында ашық әңгіме түрінде өткен кездесуге қатысып айтқан тілші тарқатып айтады. Болашақ білімді жастардың қолында. Бүгінгі жиынға жас кәсіпкерлермен бірге кәсіп түрін игерсем деген жастар қатысып, сұрақтар қойылып, алдағы жоспарлармен бөлісті. Жастар жылы қарсаңында мемлекет жас кәсіпкерлікті қолдаудың түрлі нысандарын қабылдауда. Атап айтсақ, түрлі стартаптарға жеңілдетілген несиелер, сондай-ақ жас кәсіпкерлерге бағыт-бағдар беретін түрлі орталықтар үздіксіз жұмыс жасауда. Мінекей, ал енді осы жыл жастардың жылы болғандықтан, осы жылы бірқатар жүйелі түріндегі іс-шаралар жоспарланған. Мінекей қазір бүгін біз жастарымыз жолығып жатырмыз. Жастар болғанда бұл енді жас кәсіпкерлерін жолығудамыз. Біздің тағы бір міндетіміз көмектесу. Көмектесу и жастарға оларда негізі қандай мүмкіндігі бар, соны жеткізу. Жастар сыбайлас жемқорлыққа қарсы деп атап, мінекей бірқатар іс-шара әр күні бір іс-шарадан біз өткізіп жүрміз. Шымкент қаласында 1800-ге жуық мемлекеттік қызметкер болса, олардың 22% жастар құрайды. Сондай-ақ іс-шараға қатысушылар мемлекеттік қызметтегі тәжірибелерімен бөлісіп, жастарға бірқатар ақыл-кеңестер берді. Басты мақсат кәсіп ашамын деген жастарға қолдау білдіріп, жастар арасында жемқорлықты жойып, жан-жақты қолдау көрсете отырып, жастарды әлеуметтік кәсіпке деген қызығушылығын арттыру. Қиындықтар кездескенде ол енді именно осы бүгінгі тақырыпқа байланысты қиындықтар емес, кәдімгі осы рутинный қиындықтар деп айтады ғой, сондай қиындықтармен күнде кездесеміз да. Әр адам өзінен бастау керек, сонда бір нәтижеге алып келеді. Егер әр адам осындайға жемқорлыққа жол қоймайтын болса, сонда ғана біз содан құтыламыз. Армандамай бір андай бір IT сферада бір приложение шығарып, бүкіл әлемге әйгілі болам деп үйтіп нетпей, осы кішігірім бизнестен бастап, сол бизнес дамытып, сондай бизнесті әлемге шығаруға болады. Айта кетсек, аталмыш жиын жастардың барлық санатын қолдауға арналған шараларды жүзеге асыру мақсатында, сонымен қатар жастар арасында сыбайлас жемқорлықсыз мәдениетті қалыптастыру мақсатында ұйымдастырылған жастар сыбайлас жемқорлыққа қарсы апталық аясында өтті. Еске сала кетсек, осы тақырып аясында 11 наурызда департаменттің жас мемлекеттік қызметшілерімен кездесу өткен болатын. Бауыржан Ибрагимов, Антон Семенов, Қабылбек Мұратұлы, Нарньюс.